Есенсіздер ме? 24 кезет арнасында Астана бағдарламасы әр аптаның 5 күнін 5 минут бас қаламыздың басты жаңалықтармен танысуға шақырамыз. Алда көретіндеріңіз. Астана прокурорлары сотталғандардың бюджетке келтіретін шығынын азайту әдісін ойлап тапты. Бүгін бүкіл әлемдік ұйқы күні. Әділет органдары кеңес берет акциясы басталды. Осы үшін өзгеде ақпараттар арнамыздан алыстамаңыздар. Астанада сотталғандарды бағып қағу қымбатқа шығады. Астана қаласы ішкі істер департаментінің уақытша тергеу изоляторында істі болып, бір жылға қамалған қылмыскерді ұстау жылына 65 миллион теңгеден астам шығын келтіреді. Бұған азық түлік, медициналық қызмет, коммуналдық және көліктік шығындар кіреді. Бюджет қаржысын үнемдеуді прокурорлар ұсынды. Олар істі болғандарды сот отырысына әкелмей-ақ, IT технологиялардың көмегімен жауап алу әдісін енгізуді көздеп отыр. Онлайн жүйесінде жауап алып, ал шартты түрде қамалғандарға электронды білезік тағуды жоспарлауда. Салыстырмалы түрде айта кетейік, былтыр осы 60 миллион теңгеге қол жетімді баспана 2020 бағдарламасы шеңберінде аз пәтерлі бірнеше үй соғылған. Он төртінші наурыз бүкіл әлемдік ұйқы күні. Эйнштейн айтқан 15 минуттық ұйқы 6 сағаттық жұмысты атқаруға жетеді деп. Ал психолог мамандар жалғызбасты немесе жаны жабырқау адамдар көп ұйықтағанды жақсы көреді дегенді алға тартады. Бұдан бөлек кез келген түсініксіз жағдайда жастыққа бас сал деген ұстанымды өмір сүрген ойшылдарымыз жетерлік. Балалар үшін тәулігіне 10 сағат ұйқы керек, ал ересектерге 7-8 сағат жеткілікті. Кейде көкейкесті сансыз сұрақ кернеп, түн ұйқыңызды ұрлайтын сәттері болады. Ондайда шай, кофе ішуді ойыңызға да алмаңыз. Ал кітап оқысаңыз, келесі тарауға жетемін деп, тағы ұйқыңыздан айырыласыз. Ең дұрысы жайлы әуен тыңдап, ертеңгі күнді жоспарлап, арман жетегінде көз ілу. Жағдай жасау керек, төсек орны, үй бөлме температурасы, сонымен қатар ауа. Қандай, таза ма ауа қал, үй бөлмесін тазартып тұру керек, сол. Сонымен қатар, алдында тыныс алу үшін мелиса шөптерін беруге болады. Шөпті, ұйқы, жүйке жүйесін тыныштандыратын. Кәсіподақтар қанша болса да мақсаттары бір. Ол өндірістегі және өндірістен тыс салалардағы қызметкерлерді біріктіру, олардың әлеуметтік экономикалық құқықтары мен мүдделерін қорғау. Жұмыс берушілердің озбырлығына тосқауыл қою. Асырындағы аталмыш ұйым осы бағытта біргелкі шараларды атқарып келеді. Мәселен, әлеуметтік жәрдемақы алатындардан бөлек, асырында ай сайын зейнетақы алатындар саны 500 адамға артып отырады. 2014 жылдың 1 сәуірінен бастап өсімді зейнетақы алатындар саны 60 мың адамды құрайды. Зейнетақы сәуір айында тағы 5% өседі. Алайда мұнда жыл басынан бері зейнетақының көбейгенін қосып есептеу керек. Әділет органдары кеңес береді. Атауы айтып тұрғандай, отырғындардың заңды сауатын арттыру мақсатында басталған шара бірнеше күнге жалғасады. Ал ертең жас жұбайларға арналған кеңес беру ашық есік күні өтеді. Бұнда жастар некеге тұру, тегін ауыстыру, құжаттарды рәсімдеу шараларына қатысты сұрақтарға жауап ала алады. Мамандар Астана тұрғындары мен қала қонақтарына кәсіби көмектерін көрсетуде. Зейнеткерлерге, мүмкіндігі шектеулі жандарға, соның ішінде жаңадан шаңырақ көтергелі жатқан жас жұбайларға заңдық кеңестер бердік. Бұндай акциялар бізде жиі өткізіліп тұрады. Күнделікті өмірде кездесетін жайттарға тұрғындардың құқықтық сауаттылықтарын арттыруды міндет санаймыз. Пользоваться законами. Бүгінше бағдарламамыз аяқталды. Айтары ақпаратыңыз болса, редакциямызға қоңырау шалыңыздар. Сондай www.24.kz сайт арқылы бағдарламамыздың басқа да жаңалықтарымен таныса аласыздар. Амандықпен жүздескенше.